некені тіркеу. Заңды неке және заңсыз неке. Мешітте қиған неке. Айырмашылықтары қандай, некені жалпы қалай тіркейді, сол туралы бүгін талқылайтын боламыз. Сіздермен бірге заңгер Шыныбаев Марғұлан. Поехали. Жалпы азаматтық неке мен заңды некенің айырмашылығы қандай? Барлықтарымыз білеміз. Қазір модада, бірге тұрып көрейік. Болмаса мешітте некесін қияды да, ал ЗАГСке барып некесін қимайды. Яғни азаматтық неке дегеніміз ол ЗАГСке барып қимаған некенің барлығы азаматтық неке болып есептелінеді. Ал ЗАГСке барып тіркелген, ресми тіркеуі бар, жаңағындай үйлену туралы куәлігі бар, ол заңды неке туралы, заңды неке деп есептелінеді. Яғни заңды неке болу үшін сіздің куәлігіңіз болу керек. Некеге тұру туралы куәлігіңіз болу керек. Сол кезде ол заңды неке болады. Ал қалған барлығы бірге тұру, болмаса мұсылмандық некеге тұру, мұсылмандық неке дегенде имамға барып некені қияды ғой, от соны айтады. Оның бар азаматтық неке болып есептелінеді. Азаматтық некеде бір жаманы егер ерлі-зайыптылар ажырасып кететін болса, онда жаңағындай екінші тарап, әйел жағы көбінесе, ешқандай талап қоя алмайды мүлік бөлісуге. Яғни мүлік кім сатып алды, соның атында қалады, және соның жеке мүлкі болып қалады да, бөліске түспей қалады. Түсініңіз ғой. Жалпы бұл некені тіркеу туралы не үшін тақырып қозғап отырмыз? Біз командамызбен былай шештік. Осы неке туралы, отбасы туралы, мұра туралы, жалпы осы семьяға, отбасыға байланысты үлкен сериал түсіріп жатырмыз. Яғни алдында айттым ғой, жаңағындай бұдан алдыңғы тақырып не болды? Жаңағындай некесіз бала жігітін тастап кетті деген сияқты. Сол жігіт тастап кетті, қалай болады ол кезде? Некеге тұру, некеден кейін баланың құқығы, одан кейін ажырасса не істейді, одан кейін мүлік бөліссе не істейді, одан кейін барып адам қайтыс болып кетсе мұра қалай қабылданады? Яғни басынан аяғына дейін осы отбасылық сұрақтардың бәрін талқылап сіздерге түсіндіріп айтамыз. Сондықтан материал өте қызық, үзбей қараңыздар. Енді жалпы некенің екеуінің айырмашылығын түсіндірдік. Ертеңгі күнде мүлікті бөлісе алмай қаласыздар. Сондықтан некені қалай тіркеу керек екенін білу маңызды. Мен мына телефонға біраз баптардың бәрін жазып қойдым. Өзім заметкаға, оны міндетті түрде YouTube'тың астында комментарийға қалдырам, оқып тұрсақ көрсеңіз болады. Қараңыздар, біздің әрқайсымыз үшін отбасы ең басты құндылық, дұрыс қой. Ең басты құндылық болғаннан кейін ол отбасын құрудың, тіркеудің заңдылығын білу бізге парыз. Мысалы қараңыз, әлеуметтік танушылық тұрғыдан қарағанда неке деген не? Бұл өзара қолдау мен балаларды тәрбиелеуге байланысты некеге немесе қандастыққа негізделген қоғамдық шағын бөлшегі. Яғни қоғамның шағын бөлшегі. Бұл енді әлеуметтік тұрғыдан алғанда некенің түсінігі. Ал заң тұрғысынан алғанда некенің түсінігі қандай болады? Заңда тұрғысынан алғанда енді мына неке және отбасы туралы кодексіне сәйкес заңды неке ол туыстық, мүліктік, бала асырап алу немесе баланы асырап алудың басқа түрінен туындайтын мүліктік және мүліктік емес құқықтар мен міндеттерімен байланысқан адамдар тобы. Набор слов. Бірақ осы дұрыстап оқитын болсаңыз, некенің сізге нақты түсініктемесі жазылған заңда. Яғни неке дегеніміз ол туыстық болуы мүмкін, болмаса мүліктік болуы мүмкін, болмаса бала асырап алу немесе жаңағындай басқа да туысқандық тудыратын екі адамның жаңағындай қосылуы. Ерлі-зайыптылардың құқықтар мен міндеттері тек некені ақаш бөліміне тіркелген сәттен бастап туындайды. Яғни
бағана айтқандай ақаш бөлігінде тіркелдіңіз ЗАГСте, бәріне түсінікті болу үшін ЗАГС деп орысша үйреніп қалғанбыз ғой. Ақаш бөлімінде тіркелдіңіздер. Тіркелгеннен бастап сіздің ерлі зайыпты ретінде құқықтарыңыз, міндеттеріңіз сол жерден басталады. Мысалы, бүгін тіркелдіңіз, ертеңгісін мүлік алсаңыз, ол мүлік сіздің ортақ мүлік болып саналады. Ал осы некеге тұрғанға дейінгі алынған мүліктердің барлығы ортақ мүлік болып саналмайды. Ажырасып кетсеңіздер, бөліске төспейді. Сондықтан некені тіркеу ол сіздің парызыңыз. Не үшін? Өйткені болашақта ажырасып кетіп жатсаңыздар, мысалы, мүлікті бөлісе алмай қалуыңыз мүмкін. Балаларға тұрғылықты жері қалмауы мүмкін, далада қалуыңыз мүмкін, былай айтқанда. Сондықтан өте мұқият осы YouTube видеоны тыңдаңыздар. Егер адамдар діни рәсімдер мен басқа да рәсімдер бойынша үйленсе, онда мұндай қарым-қатынастың заңдық мәні болмайды. Яғни сіздер тек қана мешітке барып тіркесеңіздер, бірақ ақаш органын тіркемесеңіздер, яғни сіздің некеңіз енді заңдық тұрғыдан негізі жоқ. Демек, ол ешқандай құқықтық салдар туғызбайды. Яғни, былай айтқанда, азаматтық неке ешқандай құқықтық салдар туғызбайды. Әйел мен еркектің іс жүзінде бірге тұруы отбасылық қарым-қатынастың заңды түрі болып табылмайды. Яғни бұл егер заңи термин беретін болсақ, әйел мен еркектің бірге тұруы отбасылық қарым-қатынасы заңдастырылмаған деген сөз. Түсіндіңіз ғой? Мына барлығымыз біреміз неке және отбасы туралы кодексі. Осы неке және отбасы туралы кодексінде жалпы неке қиюдың шарттары белгіленген. Осы неке және отбасы туралы кодексінің 9-шы бабын ашамыз. 9-шы бабында не делінген? Тыңдаймыз. Неке қию ерлі зайыпты болу үшін некеге отыратын, ерлі зайыпты болатын еркек пен әйелдің ерікті әрі толық келісімі және олардың неке ерлі зайыптылық жасына толуы қажет. Яғни ол 9-шы бапқа сәйкес ол адамның еркі болу керек, келісімі болу керек и неке жасына толуы қажет. 3 условия. Осы 3 условия болса, онда неке заңды болып есептелінеді. Енді осы неке және отбасы туралы кодексінің 11-ші бабына көшейік. 11-ші бабында араларында неке қиюына жол берілмейтін адамдар. Яғни некеге тұруға жол берілмейтін адамдар бар. Ол қандай? Бір жынысты адамдарға. Яғни бізде гомофобтар, лесбиянка дейтін түрлі бол. Бір жынысты болатын болса, некеге тұруға заңмен тыйым салынған. Қандай бап? 11-ші бап. Неке және отбасы туралы кодексінің 11-ші бабы бар. Что андай айтып атады ғой, интернетте көп қой. Голубой деп отыр, басқа бірдеңке, олардың барлығы некелері біздің Қазақстанда заңсыз. Екінші пункті. Олардың біреуі болса да басқа тіркелген некеде тұратын адамдардың дейді. Яғни егер бір некеде тұрсаңыз, соны ажыраспай жатып, біреуден екіншісіне сіз үйлене алмайсыз. Яғни жаңа тоқалдар деп отырық, тоқалдардың бәрі заңсыз болып есептелінеді, заңнан тыс қалып қалады. Яғни бір некеде бір уақытта, бір мезетте бірнеше некеде тұруға бізде тыйым салынған. Үшінші пункт. Жақын туыстардың арасында неке жоқ. Жақын туыстар деген ағайын, ағасы, інісі және әйел жаңағындай ағасының айтқан әке-шешесінің ағалары бар ғой. Әке-шешесінің інілері, қарындастары, солар бір-бірінің арасында неке қиюы және заңсыз есептелінеді. Жақын туыстардың арасында. Бала асырап алушылар мен асырап алынған балалардың арасында. Яғни асырап алса, басыраған баласына үйрене алмайды. Асырап алушылардың балалары мен асырап алынған балалардың арасында. Яғни асырап алушы және асырап алынған, яғни сіз асырап алсаңыз балаңызды, өзіңіздің балаңыз болса, және асырап алған балаңыз болса, сол екеуін бір-бірін үйлендіруге болмайды. Яғни заңға қайшы.
түсіндіңіз ғой? Асырап алсаңыз, одан кейін сіздің балаңыз оны ұнатып қалса, екеуі бір-біріне қоса алмайсыз. Бұл заңсыз есептелінеді. Соттың заңды күшіне енген шешім бойынша олардың біреуі болса да психикалық ауруы болса, яғни психикалық ауруы болса, ол жерде некеге тіркеуге болмайды. Ақыл есі кемдігі салдарынан әрекетке қабілетсіз деп танылған адамдардың арасында жол бермейді. Яғни соттың шешімі болса, әрекет қабілеттілігі жоқ деген, онда некеге тұруға тыйым салынады. Яғни біз сізге тізімін айтып шықтық, қай кезде неке қиылуға жол берілмейді деген. Қалған уақыттарда неке қиылуға жол беріледі. Енді неке қиюдың тәртібі туралы айтайық. Мына Қазақстан Республикасының неке және отбасы туралы кодексінің 13-ші бабына жүгінетін болсақ, некенің өзінің бір тәртібі бар, конкретный тәртібі бар. Бірінші мынау, екінші мынау, үшінші мынау деген сияқты. Соны сізге оқып берейік. Некеге отыратын адамдардың тікелей қатысуымен тіркеуші органдарда не арнайы мемлекеттік неке сарайларында қиылады. Яғни тіркеуші орган болу керек, не неке сарайларында неке қиылады. Некеге тұруға ниет білдірген адамдардың біреуі тіркеуші органға келе алмай, айрықша жағдайларда, яғни ауырып қалса, науқастанса деген сияқты некені қиюды мемлекеттік тіркеуде үйде медициналық немесе де ұйымдар, тиісті ұйымдардың әкімшілік міндетті түрде келісіле отырып. Яғни егер адам ауру болса, жаңағыдай ЗАГСке бара алмайтын болса, онда справка келсе үйге келіп, жаңағыдай ЗАГСтың адамы келіп некені қиып беруге құқысы бар екен. Екінші тағы да бір неке қию тәртібі, екіншісі 13-ші баптың екінші тармағында неке қию, некеге отыруға тілек білдірушілер тіркеуші органға өтініш беруі қажет. 10 күні берген күннен бастап 1 ай мерзімінде өткен соң жүргізіледі. Яғни неке қию, сіз арыз жасаңыз, неке қию туралы 1 айдан кейін ғана сіздің некеңіз тіркеледі. Бүгін арыз жасаңыз, 1 ай күтесіз, 1 айға дейін неке қию туралы куәлігін алып кетесіздер. Неке қиюды мемлекет тіркеу орны бойынша тіркеуші орган растайды. Ол қызық емес. 3-ші пункт. Неке қиюды кәмелеттік тіркеу, неке қиюды дейді. Мемлекеттік тіркеу осы кодексте белгіленген тәртіппен жүргізіледі. Тәртіп понятно. Некеге отырылу, тілек білдіруші не олардың біреуі, сондай-ақ олардың заңды өкілдері тіркеуші болу керек, заңды өкілдері болу керек деген. Енді біз неке жасы туралы әңгіме қозғайық. Неке жасы қандай? Алдындағы видеода айтып өткенде неке жасы негізі 18 жас. Бірақ әке-шешесінің келісімімен, егер бала енді екі қабат болса, ондай болатын болса, 2 жыл шегеру мүмкін. Яғни 18 жас болса, 16 жастан бастап неке қиюға не береді? Рұқсат беріледі. Енді бұл неке қию туралы. Ал неке қиюдың жалпы қалай біз арыз береміз деген болатын болсақ, бәріміз ЕГОВты білеміз. ЕГОВқа кіреміз да, порталға кіреміз да, неке қию деп тереміз. Сөйтіп документтерімізді, құжаттарымызды сол неке қиюға ЕГОВ арқылы заявка тастасақ болады. Заявка тастағаннан кейін 1 айдан кейін неке қию туралы куәлігін ЗАГСтен және АХАЖ органынан алып кетесіздер. Түсіндіңіздер ғой? Онлайн түрде. Бұл жалпы неке туралы жалпы ақпарат. Енді мынандай случай болуы мүмкін. Мысалға, 2 жас бір-бірін жақсы көріп қалды, үйленгісі келді. Біреуі Қазақстан Республикасының азаматы, екіншісі Ресей Республикасының азаматы. Мысалға, неке қай жерде тіркеледі деген сұрақ туындайды. Бұл кезде бұл 2 азаматтың тілегі бойынша, яғни бұлар келіп посольстводан Қазақстанға келіп, мысалы посольстводан рұқсат алып, осы жерге временный регистрация жасап, иін алу керек, ең бастысы иін алып, временный иін алып, осы біздің АХАЖ органдарына тіркеуіне болады. АХАЖ органдар тіркеуіне болады. Ал егер мынандай случай болса, екеуі де, мысалға, біреуі Қазақстан Республикасының азаматы, біреуі Ресей Республикасының азаматы, бірақ екеуі де шетелде тұрады.
басқа жерде тұрып жатыр, уақытша тұрып жатыр мысалға. Ол кезде егов арқылы тіркейсіздер, егов арқылы заявка бересіздер, некеңізді тіркеп береді. Проблема жоқ, жалпы неке тіркеу бойынша. Ал егер мынандай болса ше, сіздердің екі ерлі зайыптылар мысалға азаматтық некеде тұрды, балалар туылды, балалар туылғаннан кейін барып некеге тұрды. Онда қалай болады? Проблем жоқ. ЗАГС-қа арыздасыздар, жақаш органына некеге тұрасыздар. Және баланың ЗАГС-ке барып, әкесі сіз екен, болмаса шешесі сіз екен анықтап, жаңағындай туу туралы куәлігіне өзгерістер енгізсеңіздер болады. Туу туралы куәлігіне. Яғни әкесінің фамилия ат жөнін берсе болады ақаж органдары арқылы. Иә? Ондай да случайлар болады. Қандай тағы случай болуы мүмкін? Жалпы болды деймін. Осындай сұрақтар көп туындайды, сұрақтар бойынша некені тіркеу бойынша, иә. Жалпы бұл некені тіркеу несімен маңызды? Қорытындылай келгенде. Болашақта енді ажырасуыңызды тілемеймін әрине. Ажырасып кетсеңіздер, ажырасып жатсаңыздар, егер ақаж органы арқылы тіркелмесе, мүлікті бөлісе алмай қаласыздар. Сондықтан некені міндетті түрде ақаж органдары арқылы тіркеу керек. Түсініңіздер ғой. Қазір бізде өте көп сондай некесіз жүрген адамдар. Келеді, сұрайды, мен мұсылманша некені қиып едік, 10 жыл бірге тұрамыз, 3 баламыз бар, ажырасып жатырық, не істеймін? Көбінесе әйел азамат. Үйіміз бар дейді, 2 квартирамыз бар дейді. Мүлікті бөлісуге бола ма дейді. Өкінішке орай, мүлікті бөлу үшін сотқа беру керек, сот арқылы дәлелдеу керек екеуіңіздің араңызда неке болған. Сот оған сене ме, сенбей ме? Содан кейін сіздің мүліксіз қалуыңызға әбден мүмкін. Өйткені неке жоқ болғаннан кейін ол мүлік ортақ мүлік болып есептелмейді. Ол кім сатып алды, сол адамның жеке мүлік болып есептелініп кетеді, бөліске түспей қалады. Сондықтан далада қалмас үшін некені міндетті түрде тіркеу керек. Жалпы бүгінгі беретін ақпарат осындай. Біз ары қарай осы отбасылық сұрақтарға байланысты тақырыпты жалғастырамыз. Адам туғаннан бастап, адам қайтыс болғанға дейінгі бүткіл жол бойғы отбасылық вопростарға қандай негіздер пайда болады, қандай сұрақтар пайда болады, бәрін біз айтып шығатын боламыз түгел. Сондықтан біз өзіміздің каналдың концепциясын кішкене өзгертіп жатырық. Яғни біздің каналда кредиттер туралы айтылады, біздің каналда отбасылық қатынастар туралы айтылады, жалпы заң консультациясы айтылады и жаңағындай заңды тұлғаларға байланысты одан кейін тағы да контент жасаймыз, именно компанияларға байланысты, компанияда қандай проблемалар кездеседі деген сияқты, сол туралы ары қарай жалғастыратын боламыз. Яғни біздің кәдімгіше сериал болып, кәдімгіше контент болып бәрі жасалынады. Біз қазір уже профессионалды, кәсіби түрде осы YouTube-қа сіздерге арнап, кәсіби түрде осындай бір контент дайындамақшымыз. Сол контентті дайындап сізге ыңғайлы болсын деп тыңдауларыңызға, ұғынуыңызға, сіздің жалпы сізге барлық жағдай жасау үшін осы контент жасап жатырмыз. Сондықтан егер сізге осы видео ұнаса, сізге бір өзіңіздің сұрағыңызға жауап алсаңыз, өтініш астына комментарий жазып, подписка жазып, лайк басып қойыңыздаршы. Бізге сіздің комментарийлеріңіз өте қажет, және достарыңызбен бөлісе отырсаңыздар, иә? Сіздермен болған заңгер Шыныбаев Марғұлан. Сау саламатта болыңыздар. Келесі видеода кездескенше.